Амадыз ба, мен Нұрсат балабақшасының оператор Калиба Эльвира Қияшқызы боламын. Бүгінгі қалалық конференциядан өзіңізге не алдыңыз, немесе қандай іс тәжірибем жинақтаймын деп келдіңіз? Саламатсыздар ма, мен 23-ші балабақшасының әскері. Біріншіден, номеріңіз үшін Нұрсат балабақшасының өндірушісі Отау Усмантайына және әскері Бұрқарам Усмантайына алғысым шексіз. Мен өзі қалалық конференция қатысқанына барлық әртістерімізге бүгінгі конференцияға қатысқан әртістерімнен өте көп жаңағы тәжірибе алдым деп ойлаймын. Себебі бұл жерде айта кететін болсақ, әрбір балабақша, жаңағы бөбекжай, барлығы өзінің алдына қойған бір ұстанымы бар, мақсаты бар, яғни міндеті бар. Осы бізде конференцияға келген кезде өзіме жалпы әртістер ретінде, жас маман ретінде, жас әртістер ретінде өте көп тәжірибелер алдым. Яғни өзімнің қоржыныма біраз нәрселерді салдым. Енді біз алдымызға қойсаңыз да бұйырса, осы оқу жылында осы нелерге жаңағы өзіме сенім арта отырып, яғни педагогтарыма мен сенім арта отырып, осы жаңағы заттық орта дамытушыға байланысты әрмен қарай жалғастырамын деген үлкен үмітпен келіп отырмын. Рахмет. Саламатсыз ба? Мен 23-ші балабақшасының тәрбиешісі. Бүгінгі қалалық конференция өте жоғары деңгейде өтті. Нұрсат балабақшасының ұжымына және үйірушісі Тауысқантайғанға көп рахмет естіп айтамыз. Бұл жерде біз балабақшадағы заттық дамытушы ортаны құруды қолдан көптеген іс тәжірибелерімен бөлістік. Алатын іс тәжірибелеріміз өте көп. Осы жердегі нағыз дамытушы ортаға керекті заттарды аламыз деп ойлаймын. Мұрсат құзыреттің қалында үлкен менің үздік тәжірибем атты конференция өтіп жатыр. Керемет жоғары деңгейде басталған көптеген жаңағы әртістеріміздің тәжірибесі өздерінің дамытушы ортасын көріп біз өзімізге көп нәрсе алудамыз. Және де құзыреттілік орталығының жұмысы туралы не айта аласыз? Енді біздің осы Мұрсат құзыреттілік орталығына түсіп негізі біз орталықтан үйреніп жатқанымыз өте көп, алып жатқанымыз өте көп, әр келген отырысқа келген сайын біз өзімізге нәрсе алып кетеміз.